Алдағы үш тәулікте солтүстік пен батыс Қазақстанның кейбір аудандарында өткінші жаңбыр жауады, дегенмен күнісі бауы температурасы 30-35 градусқа дейін сақталады. Оңтүстік аймақтың кей жерлерінде сынап бағанасы 37-42 градусқа дейін көтерілсе, шығыс пен оңтүстік шығыста күн салқында болады. Алдағы үш тәулікте Астана қаласында күн ашық болады, жаңбыр жаумайды, ауаның түнгі температурасы 13-15 градус, күндізгі температурасы 25-27 градус жылы болады. Алматы қаласында сондай-ақ жауын шашын болмайды, ауаның түнгі температурасы 16-18 градус болса, күндізгі температурасы 31-33 градус.